Бурылбайталдан өтіп кеттік. Ана жерде міне Балқаш парковкасында жасап қойды. Керемет. Керемет істеп қойды. Аяғымызда фуралар тұр. Тоқтап. Талпа фура артында келедір. Ұйықтадық. Кеше сағат 8-де шыққан едік Балқаштан. Алматыдан. Сағат 1:30 кезінде Ақсүйекке келіп, содан ұйықтап 6-да тұрып шықтық қой. Сағат 7 болған жүріш. Ұйқыны қандырдық. Содан сөйтіп келатырмыз. Кеше Алматыдан шыққанда Бакатпен келатқанда, Бакатты бір жеңіл машина тұрды. Маркасын нақты білмеймін де қандай марка екен. Бірақ 4 тонн қолаған шешіп кеткенде. Адамдар не болып баратырмыз дейді. Ол өз бұзылып әбір жатқан шығар. Оның үстіне әкеп 4 тонн қолаған шешіп кеткен. Слишком ғой деген, слишком ғой. Ондай қою керек қой. 4 тонн қолаған бірдей спорт кеткен масқара ғой. Автор кетіп бара тұрған қайда автор. Бір Volvo келатыр, өзбек екен. Осылай жол жүрген осындай мені естіп. Бір шеті қызық, бір шеті қиын. Құдайға шүкір әйтеуір. Көздің алдында, көздің артында жүрміз әйтеуір. Ичілеп. Volvo кетіп барды. Volvo 460 Касарик. Осындай бір Касарик алып алсақ. Шаман болмас еді. Қамыс деген ойды, қамыс деген жайдап тұрғы бұяқтың малдардың бәрі қамыста жүреді. Қамыс жет чисті. Шөп жоқ басқа жерлер бәрі тұқыр. Ештеңке жоқ. Етінің дәмі қандай болады екен енді белгісіз. Короче, Бурылбайтал ғой деген жер. Бурылбайтал деген жерге келдік. Бағара Бурылбайталға келдік. Байтал деп жасаған. Молодцы. Естіп жайлап Шығанаққа да келіп бардық. Саршаған дейді. Саршағанға келіп қалдық. Аяқта тасы күтіп жатыр ма? Шаң бұрқырап жатырған жоқ неге екен. Или желдің кесірінен бе? Желде нормальный жел өтті. Шаны бұрқырап жатыр бұрашты. Саршағанға әйтеуір келдік өтіп кеттік. Сағат 8 болды ма? 8:40 кеттік. 8-де. Келетаман. Biz көтерілеміз.
деген бұрқырап жатыр, жаңа сотка аламай жатқан жер камера достар. Шаны деген бұрқырап жатыр. Баяғыда тасқын төтіндер болды, олар енді кетіп қойған шығар уже. Неге мынандай бір шаң бұрқырап жатыр? Түсініксіз. Желдің кесірінен ау деймін, по-моему, ше. Басқа вариант жоқ сияқты енді бұл жерде. Топырақ істеп деген ған жақта. Топырақ істеп отыр екен, солардың кесірінен екен ғой. Құрап жатыр екен да. Сонымен Приозерск, міне келдік Приозерскқа. Приозерсктен кейін Сарышаған, Сарышағаннан кейін Тасарал, Тасаралдан кейін Гүлшат, Гүлшаттан кейін наконец-то дейміз ғой Балқаш деп. Балқашқа жетеміз сонымен Құдай қаласа. Солай сөйтіп келе жатырық жайлап. Бірмен, екімен, жолдың шетімен деп. Артында жаңа КамАЗ кетіп баратыр, өтіп кеттім да КамАЗдан. Енді КамАЗ сордың жаны мықты ғой негізі. Балондары тура қамажай билеп кетіп баратыр ғой балондары, қисалаң етіп. Өзі де жылан құсап бүйтіп кетіп баратыр. Қара тұқым жіберіп қойып құрашын бұрқыратып. Жаны не деген мықты деймді, пияз артып апты тұр. Құдай білсін қанша тонна артқан. Пияз артып апты кетіп баратыр сол. 40-мен ба, 50-мен ба кетіп баратыр айтыр. КамАЗ айдайтын жігіттер негізі шыдамы мықты адамдар ғой олар. КамАЗдан мынау адам айдай алмайды. КамАЗ айдау үшін кәдімгідей бір шыдамдылық керек қой. Қанша сутка жүріп келеді Шымкенттен бері қарай Алматыға, неге Астанаға. Тоқтамай айдайтындар да бар ғой, масқарашы. Біз қаяқтан кешкісін шықсақ 12-де ұйқымыз келе бастайды ғой. 12-де ұйықтап болмасақ жүре алмай кетеміз. Қазақстанский автобустар кетіп баратыр ғой. Қазақстандық отандық өнімдер кетіп баратыр, отандық өнім. Қарағандыдан Саранда шығады, Алматыға кетіп баратыр. Сондай КамАЗ дегенді айтамаймын, сен керемет. Жақсы, Құдай қаласа мына Гүлшатқа да келіп қалдық. Одан кейін Балқаш әрі қарай Алланың нәрсе. КамАЗ кетіп баратыр алдында. Бұл КамАЗда да Г-образный мотор. Ат күші 200 аттың күші бар екен бұда да. Мен астында Мерседес рядный мотор, тоже 200 аттың күші бар. Короче, КамАЗ прицеп сүйреп 40 тоннамен кетіп баратыр, наверное. Мына Мерседес рядный 200 аттың күші бар. 40 тонна артпай қойып. Прицеп білетін көрсең де жететін жер, ұйықтайтын жер сірәсі. Г-образный мотордың күштілігін айтсаңшы сонда, қараш. КамАЗ қара түтін бір құратып кетіп баратыр ғой, қараш. Қара түтінді жіберіп қойып кетіп баратыр бір құратып. КамАЗ мықты машина, жаны мықты деймін. Титаник прицеппен айде қара түтінді қарасай. Пияз артылаған ыңғылдатып тұр. Ішінде татуировкасын жасап алған бір жігіт отыр ғой ішінде. Майкымен отыр ғой, майкымен. Біз деген спортивка киіп, қалын ветровка сатып алып сөйтіп майкамен отыр ғой, терезенің бәрін ашып алған құраш.
Алдымыз Гүлшат, Құдай қаласа. Өткенде келгенде бұлт өтіп, аспан ашылыпты ғой, әйтеуір қайда. Әдемі болып тұр екен аспан. Алдымыз Гүлшат енді. Гүлшатқа да келдік өйтіп әйтеуір. Балқашқа 50 километр қалды ғой, Құдай қаласа. Алла аман болсын. Балқаш айналма жол салынғаннан кейін Балқаштың іші пустой. Бұрын осы жердің бәрінде фура толып тұратын еді. Қазір автобус қана келеді екен мына жерге. Балқаш пустой. Екі жағы да пустой Балқаштың. Перезге келдік, Перез енді жіберіп жатыр ғой. Фуралар енді өтіп жатыр. Осындай бір робот алып алсақ, Құдай қаласа. Бізге де бір бұйырсын осындай робот. Даф келетір, ой, дафта әдемі. Қош. Қандай, дафта әдемі, керемет дафта. Дафта керемет. Қырғызстанский. Перездеміз айтыр, Перезге келдік үйтіп. Короче, мынау Мазда мінесің жазда дейді ғой. Күн салқындағаннан кейін жүре алмай келатыр ма, түсінбеймін. Тоқ білет 40-пен жүреді, 60-пен жүреді ше. Жоқ, қошамайды, қаны ішіп келеді ғой. Енді күн шайын десең, адамның жарысып өткізбейді. Долдар ғой, яйцеобразный жол ше, Балқашты бере берсін. Бұлайынан шайқалып машина, бұлайынан шайқалып. Балқашқа келдік айтып. Шықшақ бөт. Короче, легковушкалар түсінбеймін шемен. Басқа жақта как будто бір орын жоқтай. Мен дәл алдыма кеп тірек қойып кетті да. Қайта жаным бәріне әрі фуралар тұрған кетіп қапты фуралар. Қандай адам деймін де. Орын, жетеді орын ше. Бұлай толып тұр, бұлай толып тұр. Алдыма келді көпек кісіп қойып кетті саған ғой. Түсінбейсің ғой. Неше түрлі адам бар да. Не деп айтуға болады бұндайларды. Жазып кетіңдер сөздер. Түсінбедім мен де. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Мынау достар кафеден тамақ ішкенім ғой. Бір бешбармақ, бір стакан чай, жарты нан, 2 тілім нан, бір макси чай алдым. 5200 теңге дейді, олмас қара ғой. Понимаю, бешбармақтың ішінде тұры қазысы, қартасы бәрі болса да, бешбармақтың ішінде қазы жоқ, майдалап тұры, жапырақтай тураған еттерін қи. Соны 5200 теңге дейді масқарады.
біздің жұмыспен бүйтіп тамақ ішсең түк таппайсың ғой. Масқара ғой құрсын. Бұл кафеге енді кірмеймін, енді өздеріңіз білесіздер еді қалғандарыңыз. Бұл столовыйға мен де кірмеймін енді. Масқара қымбат екен де бағасы. Қаншан келдіге кеп қалдық, желдің кесірінен аяқ боран болып отыр ғой. Жел деген нормальный жел болып отыр ғой. Қарасаңыз ешқашан шағаны бұрқырап жатыр. Көрінбей жатыр шағаны бұрқырап. Нормальный жел болып жатыр. Көрінбей жатыр, оны аяқтап баратыр вообще. Шағын